Ұлытау облысы Жаңарқа ауданында сиыр сауу жаттығу деп есептейтін қария тұрады. Ал бие саудың рахаты тым бөлек дейді. Сағат Үмбетқызы осылайша 20 жылға жуық ауыл халқымен Қарағанды Ұлытау астананы қымызбен сусындатып отырған жайы бар. Бұл 80 жастағы Сағат Үмбетқызының таңғы жаттығуы. Саусақ буындар қозғалыста болады, отырып тұрып қимылдаудың арқасында тізесі қақсамайды. Демде сауып шығам, мен қазір қолым күші бар. Құдайға шүкір, одан әлі кемегем жоқ. Қайта келім айтып қоямын, адам ай бүгінсің аз екен ғой деп. Түбіне дейін саудым деп келін күлет, жарайды деймін сөз. Әженің жылдамдығы көз ілестірмейді. Бір сиырды бар болғаны 10 минутта сауады. Әрқайсысынан 5 литрге жуық сүт алады. Содан кейін оның ақ сүті бар, көк сүті бар, болса да құрты бар. Соның барлығын менің қолымнан шығады. Келін сол екеуміз қазір тең жүреміз қазір. Кәдімгі бір апа сіңлі сияқтымыз. Арасында бір қалжыңдап айтып қоятын ба, сен сары қоңыз, мен қара қоңыз болдым ғой бойды. Шаршадым деп айттаймын, өзім ішінен білем ғой шаршағым, бірақ сонда шаршамайын жүгіре берім басын кішкене. Ал биенің желіні жұмсақ әрі жылдам ейді. Әже әбден әккіленіп алған сондай жылқының жуаса сауына қарамайды. Күніне 8 бие байлап 50-60 литр қымыз өндіреді. Тіпті асау алып кәдімгі секіріп шыңғырып тұрса, мына аяғын асып, мына мойнын асып қояды. Немесе тізесін былай бүгіп байлап қояды. Сосын мұндай ғана келіп жайлап жайлап тіп тасау болса артқы екі аяғына тұсау салатынымыз бар. Бие саудың пайдасы жылқының маңына тақалған да адам. Жылқыдан энергия алып, жылқыдан кәдімгі жақсы кәдімгі энергия алады, кәдімгі күш қуат алады. Жылқының өзінің сондай қасиеті бар. Ұлттық сусынға сұраныс болғандықтан бәсеке де бар. Сондықтан Сағат әже қымыздың баптауына ерекше мән береді. Негізі шөппе деп айтасыз. Жеріміздің жердің байлығына байланысты, жердің шөптің дәміне байланысты. Сосын енді мынау бүгін енді осы бағана ыстады, жуды, ыстады, майлады, сөйтіп барып бірінші рет қымызын құйып отырмыз. Енді мына көбіне таза ұстамаса қымыз болмайды. Қанша баптасаң да қымыз болмайды. Тазалықты жақсы көреді. Ол жылқының ішкен суын адамдар іше беруге болады. Жылқы ішпеді ма бір құдықтан, ол су ол ішуге жарамайтын су. Біз қаншалықты демалып жат десеңіз де жатпайды. Үйге келген кісілер де таңғалады да, осындай жастағы кісі осындай шаруа істеп жүр. Мысалы кісі шақырғанда самовар қойып кетеді, ше ол кісі мысалы отырмайды, көмір тасып кете алады мысалы пешке үйге қыста. Ол қар кіріп салады есіктің алдын, ондай шаруа таба алмайды жалпы. Сағат Үмбетқызы еңбекке ерте араласқан, балалық шағы ойын алаңында емес қырдаласында өткен. Ермен әйелдің тірлігіне бес аспап. Қиды өзім ойып тастайтынмын еркектер далада жүргенде. Ал енді жаңа ғана сиыр баққанда сиырдың ғана қиына дейін тазалайтынмын. Ал енді қойға шөп шақ шыққанда шана деген болады, шанаға шөп артады. Сол артқан шананың үстінде мен кәдімгі қанттай ғып, кәдімгі тегістеп нені салып отыратынмын шөпті былай. Сосын ер адамдар айырмен лақтырып береді, мен ана шанаға былай-былай салып қойға кеп шашатынбыз. Ол қол қусырып қарап отырғанды құп көрмейді. Қимылы ширақ, әңгімесі әсерлі. 80 жаста жас көрінудің құпиясы аянбай еңбек етуде дейді. Сәл қимылдамай мына отырып қалсаң, аяғың ісіне бастайды, бірдеңе болады. Ал жүріп кетсең, соның бәрі тарқайды да кетеді, тарқып кетеді. Жүріс азынан кешкеден жүріс керек негізі. Бұрын мен өзім осы 2 жылға болды, мына балалар айдатпайды. Бұзауды өріске дейін айдап апарып тастап қайтып келетінмін. Жүріп тұрып өзіңнің еңбекке араласқаның тірлігі отырып мыжырайып отырып өсің баяғыда кертесің. Баяғыда бұлшиып отырып қаласың. Сағат Үмбетқызы 30 немере, 20 шөберенің аяулы әжесі. Балалары оған қарап оймен бой түзейді. Гүлбақша Қажанова, Жайнат Жақсыбаев, Роман Капулов, Сарыарқа телеарнасы, Жаңарқа ауданынан.